Сәлем оқырмандар, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен әжемді дүниедегі ең бақытты ананың бірі санайтымын. Өз құрсағынан шыққан үш жол, бір қыздан өніп өскен өркеннің өзі кішігірім, бір ауыл дерліктей боп қалды. Ең үлкені менің әкем Көсембай, колхоздың бас бухгалтері, дүниені қалай шайқап жүремін десе де қолынан да, тілінен де келеді. Ортаншысы Әсембай, колхоздың маңдайалды шопандарының бірі. Москва, Алматыдағы мәжіліс, көрмелерге жылына 3-4 барып қайтады кіші ұлы Еселбай, жоғары оқу орнын. Бұдан кейін аспирантураны бітірген. Ғалым деген атақ алуға сүйем қарсы жүрген адам. Қазір аудандағы беделді ерал кенжесі Мәжібе, үш ағасының арқасында маңдайынан ешкім қақпай бұла боп өскен. Адуын қыз жуырда ғана ауылдағы ең көрікті жігітке ұзатылды. Міне, әжемнің барар өрістері осындай. Ендігі бір аңсайтыны шөбере сүйу, тек әттең немерелері кәмелетке толмай жатыр. Немерелерінің ең үлкені мен 16-ға биыл ғана толдым. Әрине, 18-ге тола қалған күнде де үйлене қояйын деп жүрген мен жоқ. Бірақ әжемнің жатса тұрса армандайтына менің тезірек өсуім. Жеңіс бегімді аяқтандырып, осының бір шеке басын көрсем деп тілейді. Мен оның сөзін естімеген адамша қызарыңдай күліп үнсіз құтыламын. Бұлай шыға бере ойға қаламын да, іштей, әже ау, көресің ғой әлі бәрін. Тіпті мені қойып, биыл ғана мектепке барған есеттің де шүйкі басын көрерсің әлі деймін. Шынында да менің әжем әлі жас, 60-тың үшеуінде ғана кәрілікке жеңдірмеген, жүз тұрысы жинақы. Алайда қарадай жүріп өлімге даярланғанына бір ашыл болды. Асқазанымның түбінде бір пәле бар. Қанша жүргізер дейсің, алып нады ғой деп қояды. Өзінің еншісіндегі үлкен кебеже қарасандықта үш баласы әперген үш қамзол бар, көк барқыт, жасыл барқыт, қоңыр барқыт тігілген. Ол аздай әнеу бір кезде Мәржәпия қара плюштен тағы бір қамзол тігіп әкеп берді. Сонда әжемнің қазір сүйегіме салынат деген 4 су жаңа қамзолы бар, ал тазадан тігілген. Атлас, шәйі, жібек көйлек дегендер бүкіл бір ауылдың кемпірлеріне үлестіруге жетерліктей шығар. Амал не, әжем соның бірін кимейді. Ылғи бір арзан бұлдан тігілген көйлектер мен әкемнің етек жеңі қырқылған ескі пиджагын киіп алып, ертеден қара кешке дейін салып-сұлп етіп шаруасынан қолы босамай жүргені. Бейнет құрақ адам. Қай баласының үйіне барса да басынан асқан үй шаруасына тап болады. Әкем колхоздың бас бухгалтері бола тұра, біздің үй қыс жазы отынға бір жарған емес. Ағаш отындар арбалып келіп те жатады, бірақ жылан жұтқандай еш шақ келмейді. Бірер жетіден кейін сирағымызды жаққандай боп отырып қаламыз. Сондайда әжем маған бір арбаны жеккізетте, мал жайылған өріске барып күні бойы тезек тереміз, қурай орамыз, ал кейде кетпенмен тобылға шабамыз. Әсембайдың үйіне барса, көзі сығырандай жасаурап күндіз түні ескі қара іс машинасының құлағынан түспейді. Соның үпір-шүпір болған қара сирақ балаларына киім тігіп, ескі құсқысын жамап жасқап, кір қоңдарын жуып беріп таға болдырады. Ал Еселбайдікіне барды дегенше, әжемді кебежедей қара сөмкені арқалап, аяғынан таусылып күніне бір рет аудан орталығындағы дүкен атаулыларды адақтап шықты дей бер. Қай дүкеннің алдында кезекте тұрған жұрт болса, әжем солардың ішінде. Қысқасы бір баласының үйінде жаны жай тауып, рахаттанып отырған емес. Енді соңғы кезде Мәржәпия да қыңқылдап мазасын алып жүр. Аяғының ауырлай бастағанын, жақында сәбилі бола алса, әжемнің өз қолына барып тұруын жиі айтады. Мүмкін соның бәрі де ана үшін бақыт шығар. Өлі өлгенше қолынан келгенше балаларының отымен кіріп, күлімен шыққанда әрбір ананың өз ақ тілейтін шығар. Өйткені әжемнің көрші көлен кемпірлерге, «Е, Алла, осылардың бейнеті маған зейнет емес пе? Осылардың алдында өлсем арманым бар ма?» деп айтқанын талай рет естігем. Сондықтан да мен әжемді дүниедегі бақытты ананың бірі санайтынмын. Кей-кейде біз ағайынды балалар өзара дүрдарас боп, шаң-шұң шығарып төбелесіп қалғанымызда, әжем жанұшыра кеп арамызға түсетін. Ал ара түскеніне бой бермей қызыл шеке бола бастасақ, әжем бар даусымен алып айқай салушы еді. «Құдай, құдай! Осы ит жыны бірікпеген иттердің ортасында азапқа салғаныңша алсаң етті мені!» дейтін.
Мұндайда жүзіндегі әжімі қалыңдап, өзі бір уыс боп бүрсіп, қасірет шеккен күйге енетін. Әжемнің осы сөздерін естіп, осы күйін көргенде тұла бойым шымырлап кетуші еді. Ұшып түсіп аяғына жығылып, бас ұрып, жалбарына кешірім сұрағым келетін. Бірақ осы сәтіне қарап, оның бақыт екеніне шек келтіруден мүлдем аулақпын. Әжем менімен кішкене күнімнен сырлас. Екеуміз оңаша қалғанымызда өткен-кеткенін айтып, ернен жастай жесір қалып, үш ұл, бір қызды қалай адам ғып өсіргенін әңгімелейтін. Мен әжемнің көрген бейнетіне, кереметтей төзімділігіне жаным аши отырып сүйсінемін. Сондайда қолымнан келсе, әжемді үлде мен бүлдеге орап, тырп еткізбестен төрге төрт қабат көрпенің үстіне отырғызып қойсам деп арман етуші едім. Менің осы ойымды жақсы ұғатын әжем, қозым, қозым. Сенің осы айтқаныңның өзі ақ маған үлде мен бүлде емес пе? Айналдым сенен. Басқа күшіктер тегіс жиналып бір төбе болғанда, сен өзің бір төбе емессің бе, маған деп емренетін. Сол әжем биыл менімен бұрынғыдан да көрі етене сырласатын болды. Жазға салым бір айдай Әсембайдың үйінде жатып қайтқаннан кейін, көзі кіртиіп жүдеу тарта бастады. Ешкімге байқатпай жиі-жиі күрсініп үхлейтінді шығарды. Балалар өз ара төбелесе қалса бұрынғысынан да қатты қапаланып құдайды, қуда, шынақта деп әбден даттап, аша-аша қарғанатын. Қу құдай, шынақ құдай, осылардың күйігіне күйдіргенше алсаң етті мені дейтін күйініп. Ал кейде оңаша қап жүн түткен болып отырып, ешкімге көрсетпей өзінен өзі көзінің жасын іркіп алатын. Бір күні екі кештің арасында біздің үйге Мәржәпия келді. Үйіндегі шаруасын істеп жүріп шығып кеткен беті болса керек, жеңін түріп алған, білегі қамыр-қамыр, алшалықшы. Аузы сылпылдап сағыз шайнап жүр. Әдетінше шолжаңдап келіп, тәтемнің менің шешемді тәте дейтін не тәттісі бар екен, жеп кетейінші деп ас тұратын жерлерді тінтіне бастады. Оның қолына іліккендерді қомағайлана асай жүріп, төр бөлмеге кірді де шифоньер, чемодандарды ақтарды. Әлден уақытта сықылықтай күліп, қолтығына әлденені қыстыра шықты да. «Еліміз демесін, міне біреуін мен алдым» деп жүбасып кетіп қалды. Мұнау неғып жүрей, екі кештің арасында ербейіп, тағы несін әкеттің деп бажылдаған әжемнің сөзін құлағына да ілген жоқ. Біраздан соң жұмысынан қайтқан шешем, балалар бақшасында істейтін кешкі асты әзірлеп, оны ішіп болғаннан кейін әжеммен ақылдасқандай, бүгін өзіме бір көліктік зат алып едім, соны қалай тіксем екен деп қойып, төргі бөлмеге барып, шифоньерді ашты. Ашты да астан кестен ақтарыстырып, ас бөлмеге қайта шықты. «Сіз ашып бір жерге қойған жоқсыз ба, әже?» деді. «Жоқ, көрмедім» деді бір пәленің боларын сезген әжем аянышты үнмен. Осы сәттегі ұрты суланып, қуарған қалың әжімді әжемнің жүзіне адам қарарлықта емес еді. «Ибай-ау, қайда кетті онда?» Күрсілдетіп алма жеп отырған кішкентай қарындасым мұрнын бір тартып қойып, жаңа мәжия тәтем бірдеңені ұрлап алып кетті дегені. Сол-солақ екен, шешем тасталған болды. Көзі шатынап, көкпенбек боп долданып, Мәржәпияны көктен алып жерге салды. Айтпаған сөзі қалмады. Тісін шұқып отырған әкем жайлап қана, «Жә, болды ғой, енді сол бір төрт метр зат әкеңнің құны емес шығар» деп еді, шешем одан әрмен тулап түсті. «Осы сенің тұқымдарыңнан ақ құтыла алмадым, не асқа жартпайды, аузыңнан жүріп, не киім кигізбейді» деп өзіне тарпа бас салды. Ақыры, кірсінші енді, сол қатын осы үйге тура аяғын сындырамын деп барып тынды. Әжем ләм деген жоқ. Бірақ ус боп шөгіп бүрсті де отырды. Төсекке де сол бойын жазбаған күйде бір уыс қана боп жатты. Түні бойы ұйықтаған жоқ, әлсін-әлсін естілер естілмес күрсінумен, үхілеумен болды. Түннің бір уағында оның үнсіз жылап жатқанын да сездім. Бірақ ертеңіне сол күндегі әдетінше түк болмағандай, қора маңындағы кепкен тезектерді жинап, түске дейін табанынан жапты. Онан соң маған, бүгін түстен кейін бір тобылғы шауып әкелейікші, арба жекші деді. Әжем екеуміздің ең бір жақсы көретін сәтіміз арбаға отырып отынға баратын кез. Атты жай аянға салып қойып, әжелі немерелі екеуміз нағыз тең тұстас сырластардай ананы-мынаны сөз етіп, қызу әңгімеге кірсеміз. Әжем мені еш уақыт жасынып кемсітпейді, қайта мені медеу тұтқандай көңілінде кірбіңі назы болса айтып шерін тарқатады. Жаздың ми қайнатқан ыстық күні. Түс ауа аптабы сәл қайта бастаған.
бірақ төңіректің бәрі аңызаққа соғылып, зеңіп тұр. Шыбындап мазасы кеткен ат жай жүрсе де қара тер боп келеді. Әжем екеуміз арба үстінде қол шатырды көлеңкелеп отырмыз. Алған бетіміз терең сайдағы тобылғылы қия. Әжем сол терең сайда жасырақ кезінде қалай тобылғы шапқанын әңгімелейді. Ол кезде әнеу бір тұмсықта әктас қайнататын деп, терең сайдың төменгі тұсындағы найзаша шаншылған көк тасты нұсқап қойды. Соған жағу үшін тобылғы шабатынбыз. Балалардың бәрі жас, осы Көсембай сонда 11-де де, Әсембай 8-де, Еселбай абыл-табылғана жүретін. Үйге қалдырып кетейін десем, сеніп тапсыратын адамым жоқ, сонан үшеуінде күнде өзіммен бірге тобылғы шабатын жерге алып барамын. Сонда күнне бір арба тобылғы шабатымын. Жігіттің жігіті ғана ілесуші еді маған. Кешкісін бір күнде шапқан тобылғымды таудай етіп арбаға тиегенде, ондағы арба қандай әлгі жігіттер. Апырай, бәзілі ай, тобылғы шабу үшін жаралғансың ғой, сірі деп қайран қалатын. Терең сайға да жеттік. Атты сайдың табанына доғарып кетпендерімізді алып, тобылғылы қияға да шықтық. Мен екі кетпенді иығыма салып алдына түстім де, әжем екі қолын артына қайыра ұстап жайымен демала-демала көтерілді. Ентіге жүріп сөйлеп келеді. Шіркінай өсіп кетіпті-ау. Сол жылдары тіп-типыл ғыпақ тастап еектеп қалың өскен тобылғыға сүйсінді. Қияның тобылғысы шынында да бітік екен. Шетінен қамшыға сап болардай қызыл күрін тобылғылар адамның бойымен бірдей, әр түбі бір арқа отын. Арасынан өтіп жүру қиын. Жеңшан, міне, мына бір жерден бастайық. Баяғы да осы арадан мен әнеу бір тұстан зарқом марқұм, онан әріректен қазіргі мына сиыршы Исабай шал түсіп жарысушы. Бісміллә. Үй-бүй, Жеңшан, мынау түскірін жеп жеңіл ғой, алдыңдағы ауыр кетпенді маған бер. Иә. Ам, өстімесе, сөнеме, баламау. Әжемнің өңі жасарғандай, өзгеше бір күл жайнап шыға келді. Ала-құла бірі бар, бірі жоқ тістерін көрсетіп күлді. Онан соң алақанына түкіріп қойып, кетпенді құлаштай көтеріп сілтей жөнелді. Кетпенді әр сілтеген сайын екі иіннен ыңқылдай шыққан ухлеу естіледі. Бірақ сол ухлеудің өзі әжемнің әр қимылына екпінді салмақ қосып тұратын сияқты көрінді. Әпсәтте бір өзі үлкен арқа тобылғыны қопарып тастады. Шаңтқан әжімді жүзінен айғыз-айғыз боп тер ағып, алқына кеп демалуға отырды. «Деміңді ал, балам!» «Аса зорланба» деді маған. Екеуміз енді қатарласа отырып, солығымызды басып, үйден алып шыққан айран толы торсықтың аузын шештік. Әжем қышқылтым, салқын айранды тамсана отырып асықпай жұтады. Шөлі қанған соң кемешегінің етегімен аузын, маңдайының терін сүртіп, маған мейірлене қарады. Қуатым менің қозым деп кекілімнен сипап қойды. Тобылғыны тағы да біраз өндіре шауып, демалуға екінші рет отырғанымызда әжем маған сыр қылғандай іште жатқан бір әңгімесін бастады. Әлгі Әсембай сенің әкеңнің бетін көрмеймін деп ренжіп жүр деді торыққан үнмен. Көсембай да оңбай да сол иттің алашағына тиіп қайте деген десеңші. Осы жазда жүнді жақсы қырыққан үшін колхоз сыйлық жазған екен, сонысын мынау осы жақта сыртынан қол қойып алып қойыпты ғой. Соны анада мен үйінде жатқанда естіп, бұлан талан боп, біз мұнда қысы жазы мал соңында телім-телім боп жүреді екенбіз де, сыйлықты жаны тыныш жүрген сол сыртымыздан қол қойып алады екен ғой. Мен барып басқармаға арыз етем деп қиғылықты салды ғой. Мен де ұрыстым өзіне, ауысқаның солма еді, ит. Біріңді бірің сүйеудің, жебеп қолдаудың орнына қит етсе, арыз айтам, ойбай сөйтем, ойбай деп жауығуға әзісіңдер түпек. Көсембайдан сұрасам, алғаным рас еді, өйтіп ренжетінін қайдан білейін дейді. Керегі не еді десеңші соны күн алып. Ол иттің мінезі де мінез емес, дойыр ғой. Бір күні болмаса, бір күні үлкен деп сыйламай, тік келіп айтып тастаса көңілін қалдырады. Көңіл деген бір қалса жаман ғой. Беу, Құдай-ай, осылардың арасына дәнекер болам деп ақ өлетін болдым. Бәрінің емгені бір ананың ғана, бір менің ғана ақ сүтім еді. Әжем ауыр күрсініп маңдайының терін сүртті. Қабағы кіртиіп, ұрты бұрынғысынан да ортайып, әбден діңкелеп шаршаған кейіпте отырып қалды.
Мәржәпия да оңбайды, түнде ғой, әне, сенің шешеңді қан қақсатып кетті. Қанша айтамын сол қызға, енді үйім бөлек, күйім бөлек жансың, жеңгелеріне абайлап еркеле, екі ортада бауырларыңды ренжітіп аласың деп. Құлағына кірмейді ғой, не қылған кеш екенін. Тіпті әрі берден кейін қақсай-қақсай заржақ атанады екенсің. Түнде, әне, сенің шешеңде ішіндегісін тегіс ақтарды, ал сол жақсыма. Ең болмаса, менің көзім тірі тұрғанда тату болса кенде, мен өлген соң не болсау болсын. Құдай ғой, мені де осылардың тозағына күйдіріп қойған. Ел қайдан білсін, ой бай, анау пәленшені қарашы, жетім жесір боп өсіп ет, ен, әне. Түздегісі түзде. Ал мен сорлы осылардың иттігін білдірмеймін деп түздегісіне түзде, ойдағысына ойда тыраштанам. Қайсысының үйіне барсам да, келіндерім ренжімес екен деп отымен кіріп күлімен шыға. Мен оларға ене емеспін, жалдап алған бір күнмін. Баяғыда бай ауылдарының жалдап алатын сондай бір күндері болушы еді. Әжем иегі дір-дір етіп кемсеңдеп көзіне іркілген ыстық жасты төгіп-төгіп алды. Мен сай сүйегім сырқырап, енді аз болса өкіре жылап әжемді бас салуға шақ отырмын. Тамағыма жас тығылғандай боп сөйлей алатын емешін. Сөйтіп әжем екеуміз тобылғына дәу бір арбағып шауып қойып, терең сайдың ішінде шер тарқатысып, күн ұясына қонғанша отырдық. Үйге кешкі салқынмен қайттық. Есік алдына әкеп, тобылғыны түсіріп, үйге кірсек, Еселбайдың 13-14 жасар үлкен баласы келген екен. Әжем оны мекірене иіскеп маңдайынан сүйді. Қарап шығым-ау, жігіт боп өсіп қапсың ғой. Әлгі жаман әкен қайда? Сол кітаптарын кеміріп жатырма. Неге келмейді? Деп үсті-үстіне бастырмалата сұрады. Сірә, бір ай көрмегенге кіші ұлын сағынып қалған сияқты. Қолы тимейді, деді бала. Қолы тимейді, деп оның сөзін кекете қайталады әжем. Бір күнгі демалысында осы тұрған жерге машинасымен сыр еткізіп келіп кетуіне болар еді ғой. Осы кезде төргі бөлмеден шыққан менің шешем, әлгі кіші келініңіз, апам дәметеді ау деп, ең болмаса, бір-екі кәмпитте бермепті деп сөзге келіге кетті. Жә, кәмпиті бар болсын, дәметпеймін. Өздері аман болсыншы дейді, әжем шешемнің сөзіне мән бермей. Менің шешем мысқылдағанда кекете күлді. Келініңіздің қолының қатты екенін білесіз, әрине, дәметпейсіз. Әжем жаратпай оқты көзімен бір қарады да, бұрылып әрі қарай өтіп кетті. Сондай да сөз болама екен дедім мен ыза болып. Ибай, енді қалжың айтуға да болмай ма деп күлген болды шешем. Қалжың, осы қалжыңның әжеме шаншудай қадалатынын ұқсан етті, апау. Жоқ, әлде өз басына келмей ұқпаспысың. Күйіп кеттім, бірақ өз анама не дей қояйын. Бұрындар отынан қайтқанда бір самаурын шайды бір өзі төңкіретін әжем. Бұл күні 2-3 шыны аяқтан әрі іше алмады. Жүрегім лобылып, батпай отырғаны деді. Бүгін күндегіден ерте жатты. Ертеңіне таңертең шошып оянып, бұл шекілдеуік шаққан қайсың. Менің тамағыма қабы кетіп тұрып қалды ғой деп басын көтерді. Бірақ шекілдеуік шақпақ түгілі, біздің үйде шекілдеуіктің тұқымы да жоқ еді. Төсегінің үстінде отырып, қақырынып, жөткірініп, жұтынып, әлекке түсті де қалды. Жұтып жіберсін деп суды әкелдік, бірақ еш көмегі болмады. Ертеңгі шайға әжем ел қатарлау отыра алмады. Дереу дәрігер шақырттық. Әжемнің аузын ашып, тамағының ішінен де, сыртынан да басып қараған дәрігер, әкем мен шешемді оңашалап ап, науқастың өте ауыр науқас, қылтамақ екенін айтты. Осыдан кейін әжем ауруханаға жатып та, үйде жатып та ұзақ емделді. Бірақ айғудың орнына науқасы күн санап күшейе түсті. Әжем тамағынан мүлдем ас өтпейтін халге жетіп әбден жүдеді. Салдырап күрсүйегі ғана қалды. Ендігі жерде аузына қара суды тек бал қасықпен ғана тамызып отыратын болдық. Біртіндеп әжемнің тіршілігінен күдер үзе бастады. Түн баласына күзетіп отыруға тура келді. Әбден әлсіреп күні жеткенін сезді ау деймін, бір күн Әсенбай мен Еселбайға хабар беріңдер, арыздасып қалайын деді. Дереу ауданға да, таудағы Әсенбайға да адам шаптырдық. Түске жақын бір машина боп үйіліп төгіліп бар семьясымен Еселбай, бірер сағаттан кейін бір машина боп Әсенбайлар келді.
Бәрі кеп жылап сықтап, әжемнің қолынан сүйіп, маңдайынан ескеп, бала шағалармен қоршалай отырды. Әр қайсысы өздерінің арыз армандарын айтып, ақтық демі қалған аяулы аналарына жаудырай қарайды. Бәрінен де Әсембай бостау екен. Анашым-ау, анашым-ау. Арманда кетіп барасың-ау, арманың не, арманың. Деп бір екіре төніп барып, жылап-жылап алды. Әжем оған бозара қараған күйі жылама дегендей ернін қыбырлатты. Сірә қысылып жатқан болуы керек. Сол қысылудан тек күн батар сәтте ғана айықты. Су деді. Мен аузына бір-екі тамшы су тамыздым. Әлденгендей болды. Сыбырлап қана, сыртқа шығаршы деді. Бәріміз қаума жолап, сыртқа алып шықтық. Жаздың маужыраған желсіз тымық кеші. Күн ясына қонуға таяпты. Аспан көк мөлдір. Әжем дәл үйдің іргесіне отырғыз дегендей ишарат көрсетті. Екі-үш қабат киіз төселген іргеге отырып, әлсіз қолымен көзін күннен көлегейлеп төңірекке қарады. Кең дүниені соңғы рет бір армансыз қарап қалайын деген сияқты, әр нәрсеге шұқшия қадалады. Арманыңды айтшы, апа. Деді Әсембай. Арманым. Бар ғой, деді әжем әлсіз үнмен. Арманым. Сендердің татулықтарың. Осы мезетте әлде қайдан алыстан аңырата шырқаған ескі бір әуен естілді. Бәрімізде селт етіп құлақ тостық. Жас өспірім жігіттің ауқымды кең даусы, талдан таяқ жас бала таянбайды. Бала бүркіт түлкіден аянбайды. Деп жаңғырықтыра созады. Әжемді рет етісіп қолын көлегелеген күйі алысқа тесірейе тесілді де қалды. Мұнау бір ескі әуен ғой, біздің жас кезімізде шығып еттейді, тек бір сіздене сыбырлап. Айтып келе жатқан нәбиден ауқшамасы. Даусы қандай жақсы еді. Енді көрдік, ауылдың төменгі жағындағы жалғыз аяқ жолмен екі-үш адам келе жатыр, әнді айтып келе жатқан солардың бірі. Әжем қалтқысыз танып отыр. Мұнау көшеде ылғи өлең айтып жүретін нәбиденнің даусы. Жаңа байқадым, иегі дір-дір етіп, өксік қысып, әжемнің көзінен шыққан бір екі моншақ жас жүзіндегі әжім сайларын қуалай бастады. Мұны көріп тұрып, бәрімізде егіліп көзімізге жас алды. Анашым, анашым, деді Әсембай көз жасын жұта демігіп. Күн ясына қонған кезде әжемді үйге қайта алып кірдік. Тағы қысыла бастады. Әне жүріп кетеді, міне жүріп кетеді деп минутын санаумен отырмыз. Түн жарымынан ауды. Менің әкем екі інісін алып ас бөлмеге кеткен. Әлден уақытта Еселбайдың өтеуге борышым, анашым, жан сырым. Деп жылай әндеткен жуан қоңыр даусы шықты. Менің шем жүгіріп шығып, өй, әдепсіздер, тыныш. Деп жекірді. Әмбір сәтке басыла қалды да, сәлден соң тағы естілді. Менің әкем мен Әсембай бір кез көздері қып-қызыл бұлаудай боп кеп, әжемнің бас жағынан отырды. Ауыздарынан арақ иісі бұрқырайды. Ал Еселбай сол еңіреп әндете жылаған күйі ас бөлмеден шыққан жоқ. Әжемнің тыныс алуы сиреп, ауыр бір алқыныс қайналды. Оң қолының білегінен ұстап отырған Әсембайдың әйелі, әжетайым о, деп болығып еңіреп жіберді. Еңіреп отырып қайта-қайта еңкейіп қолынан сүйгендей болды. Сөйтіп отырғанда оның ар жағында отырған Мәржәпия кенет аяғын біреу басып кеткендей баж ете түсті. Аулақ әрі, әпкел шешемнің жүзігін өзім алам деді. «Ей, қызу, жай еңі, отырсаң шол» деп жылай сөйлеген күйінде Әсембайдың әйелі әжемнің қолына тағы еңкейген. Мәржәпия оны қағып жіберді. Ұмтылып кеп әжемнің қолына өзі жармасты. Бұл тағы да еңкейіп, әжемнің саусағын тілмен жалап, жүзікті ары тартты. Мына екеуінің қылығы бәрінен де қатты батты. Әжем болса ықылық атып ақтық демін алып жатыр. Дереу ұшып тұрып бардым да, егеу алып келдім. Әуре болып отырған Мәржәпияны да ұрысқанына қарамастан итеріп тастап, жүзіктің бір шетінен ептеп егей бастадым. Жіңішке жүзік біраз егеген соң қиылып кетті. Майыстырып әжемнің қолынан шығарып алдым да, әйелдердің маған бер. Маған бер. Дескендеріне қарамастан ашық терезеден сыртқа лақтырып жібердім. Біреу желкемнен нұқып қалды. Әкем екен. Ақымақ, ол алтын жүзік, неге лақтырасың деп ызғарлы зекірді. Осы кезде әжемнің қолы сылқ етіп жерге түсіп кетті. Анашым-ау, анашым-ау.
деген Әсенбайдың ашы үні шықты. Үйдің іші азан-қазан, уда шу боп, бірмен-бірі көрісіп, лезде басты айналдырып, құлақты тұндырып жіберді. Есік жақта отырған көрші шалкиіп әжемнің қол аяғын уқалап көзін жапты. Зарлатып Құран оқыды. Өксігімді баса алмай, жүрегім қысылып далаға шықтым. Жұлдыздар шымшытырық, орын ауыстырып алғандай бірі төмен, бірі жоғары шығып айқыш-ұйқыш боп кетіпті. Тек темір қазық қана қаққан шегедей сол бір орында бедірейіп тұр. Жарқырап шолпан туды. Құлан ектеніп таң білінді. Үйдегілер тысқа шыға бастады. Әсенбайдың әйелі мен Мәржәпия жарыса шығып, терезенің тұсына кеп жүзікті іздеуге кірісті. Жеңісжан, қалай лақтырып едің? Деп сұрайды менен. Мен жауап қатпай теріс айналып кеттім. Ту сыртымнан әлдекім, жарықтық, төрт түлігі сай, үрім бұтағының алдында жақсаттанды деді. Қарасам, әлгі көрші шал екен. Әжемді көргім келді. Үйге кірсем, шымылды құрып, оң жаққа салып қойыпты. Әлгіндегі кісі құжынап отырған бөлмеде жан қалмаған, далаға шыққандары, далаға шығып, қалғандары ас бөлмеге кеткен. Мен ақырын басып шымылдықтың тұсына келдім. Енді ашуға оқтала бергенімде, ар жағынан әжемнің уқ деп күрсінгені естілгендей болды. Зәре құтым қалмай атып тысқа шықтым. Қорқып кетіпсің ғой, қарағым, не болды? Не болды? Деді қарсы келген көрші шал. Әжем күрсініп жатыр. Қой, олай бола қоймас деп көрші шал үйге кірді, тағы да зарлатып аят оқыды. Онан соң шымылдықты ашты. Міне, әжең ұйықтап жатыр, қарағым деді. Әжем шынында да аппақ боп созылып ұйықтаған адамша жатыр. Орты суалған, қабағында жалғыз мен ғана танитын кейістік бар. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.